қарағандыда мүмкіндігі шектеулі жас өспірімдер арасында суда жүзуден жарыс басталды оған еліміздің сегіз облысынан және астана қаласынан 80-ге жуық жас спортшы қатысып жатыр олардың бірінің құлағы естімесе енді бірінің көз жанары көрмейді араларында тіпті бір қолынан айрылса да шапшаң жүзетін жеткіншектер бар жарыс үш күнге созылады үздік шыққандар жыл соңында дубайда өтетін азия ойындарында бақ